Dostlar, sizler benim kanalımdasızlar. Қазақ жігіт деген. Мен сіздерге қазір ең вредный дегенде айтқан кезде ең жаман сіздің асқазаныңызды ауыртатын тамақтарды айтып беремін. 5 тамақты. Кеттік ал. Достар, сіздерге гамбургерді айта кетсек, гамбургердің пайдасы жоқ. Кейбір адамдар қызығып рекламалардан гамбургерді көрсетіп, гамбургерді көріп сөйтіп қызығып алады. Оның алудың қажеті жоқ, достар. Өте зиян гамбургер. Гамбургердің қоспасында ет бар, ол ет ондай қатты. Көп фарш қосады, бірақ фарш ондай қатты ет емес, оны шұжықтан жасайды. Ал помидорларды болса, помидорларды мұжып сөйтіп пісіреді. Помидордың жақсы жақтары да кетеді. Жақсы жақтары да кетіп қалуы мүмкін, достар. Гамбургер өте зиян, достар. Осындай қуырылған картошкаларды жеуге болмайды, өйткені сіздің көп жей берсеңіз, сіздің организміңіз нашарлай бастайды. Картошканы күнде әр сайын жей берсеңіздер, картошкада тек қана сіз 20 жыл ғана өмір сүре аласыз, картошканы жеп. Картошка өте зиян, ол қуырылса, ода көп майлар өте көп. Бұл картошкаларды қуырып жесеңіз, бұл картошкалардан чипсы жасалынады, және басқа да фастфудты тамақтар жасайды көбісінде. Картошка өте зиян, картошканы жеуге болмайды. Бәріміз білетін шығарсыздар, көбісі адамдар картошка фастфуд жеп қайтыс болып өліп жатыр. Ал кеттік екінші немізге. Біз көбіміз хот-дог, фастфуд деген нәрселерді жақсы көреміз, бірақ олардың зиянын дұрыс білмейміз. Хот-догта өте зиянды нәрселер бар. Хот-догты шошқа етінен жасайды. Хот-дог кетчуп қосады. Хот-догқа. Тағы да басқа да тұзды нәрселерді қосады. Тұзды дегенде, тұзды емес, тұзды дегенде өте ащы бұрышты нәрселер қосады. Хот-догты солай жасайды.